Бірге мен Ақерке Тока каналы. Бүгінде менде қалалық келін болатын болады. Бұны маған бір оқырманым айтты. Сол оқырманның айтқаны бойынша түсіріп отырмын. Ал ендеше бастайық. Ал тамақтарыңды жасаңдар енді. Келінім келеді, бүгін қуанып жатырмын. Уф, енді келсе не істейік, апам? Біз бір қарсы алатындай, ол бізден де жас қой, ол бізді қарсы алсын. Сол үлкен басымызбен тамақ жасап тұрғанымыз қалай кетті? Енді ол кішкентай келін ғой. Ой, кішкентай келін, кішкентай келін, апашка. Точно Осима, Ой, серьезно? Біреулер келген сияқты. Ой, қарақтарым, келіп қалдыңдар ма? О, мам, қалайсыздар? Ой, жақсы, балапаным, сағынып кеттім ғой сені. Мә, көрмегелі қай заман? Иә, сол келе жатыр енді Алматыдан. Сәлем, Берск. Сәлем, қарағым, жасың ұзақ болсын. Рахмет. Ой, жандарым, жүріңдер, кеттік. Жүр, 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 кіріңдер, кіріңдер. Келіңдер, келді міне. О, келіпті ғой біздің қалалық келініміз. Сәлеметсіздер ме? О, әпшелер, қалайсыздар? Жақсы емеспіз, жаманбыз. Сол. Сәлем бердік. Майыспай берсей. Енді жас келін ғой, білмейді. Ал, енді жақсы болды сендердің келгендерің. Ана жақта бөлмелерім бар, Арман көрсетеді ғой, иә, Арман? Иә, иә, жүр. Міне мына жақ біздің бөлмеміз. Бізбен бірге тағы біреулер жата ма? Иә, әпшелер жатады ғой. Тужан, қойшы, мен олармен жатқым келмейді. Ну, вот так, мен былай мында жатсақ, мында олар жатады. Какая? Фу, маған ұнамайды. Енді әпшелер қай бөлмеде жатады, әйтпесе болмайды. Жан, қойшы болды. Фу, бір. Ну, ладно. Әкел чемоданымды, орналастырамын өзім. Менікіне орналастыра салшы. Мен жұмысқа кетіп бара жатырмын, айтпақшы. Короче, мен жұмысқа кетіп бара жатырмын. Енді, короче, айта саласың ғой, иә? Уф, бір. Тағы, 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 тағы сол, бір. Немене бәле мынау киімдер бәрі солардікі ма? Орнын басып тұр ғой прям. Қай жаққа боянамын еще, мен косметикаларымды аз алып келдім еще то. Фу, қойшы, мында саламын мен киімдерімді. Еще бір шкаф қана берем ма? Фу, бір. Енді амал жоқ, жүреміз енді осыда бір ай. Қалай жүреді екенмін, шыдамаймын мен мындайға. Ту, Армандікін жайғастыру керек екен ғой. Міне, міне. Ой. Болды. Кеттім. Бір киімді ауыстырып алайын, нормально киімге. Пижама кие салайын. Кеттім. Да, тоқтаймын. Ал, әкеліңіздер, мен тамақты жасай салайын. Иә, онсыз да не жасаймыз деп миымыз қатып тұр ғой. Сен жасал. Білімсімақ. Иә, жасаймын. Білімсімақпын ғой, иә. Ал, келіңдер. Сендер өздерің жарасып, тіл табысып, тамақ жасай беріңдер. Қазір мен ана үйдегі апаны шақырып келемін қонаққа. Келінімді көрсін, келінімнің қолынан шай ішсін деп. Иә, иә, ішсін. Жарайды, кеттім. Ал қазір тамақ жасайтын боламын. Немен бізге айтып жатсың, енді білеміз ғой оның сіз тамақ жасайын деп жатқаныңды. Сіздер қытал сияқтысыздар, иә. Маған қатты ұнамадыңыздаршы. А, біз саған мынау үшін толып едік. Ту, не істеуші еді, ұмытып қалдым. Ұмытып қалсың, немен жасап жатсың, жындысың ба? Сол ғой. Не жасайды екенсізін көрейік енді. Иә, көріңіздер. Мынаны жей салайыншы, дәмді. Фу, қалай жейді ананы? Опа, мне так тарелка керек. Мне болды. Вау, күшті тамақ шықты, иә? Иә, қолыңнан да нормально бір тамақ келеді екен ғой сенің. Қазір ана апа келсе ұят болмасын дегенім ғой. Ол апа кім, сіздер білесіздер ме? Иә, мына жақта көрші апа ғой. Ойна пішінен салайын. Кімге еді мынау? А, ол біздікі болған негізі. Рұқсатсыз алыпсың ғой бірақ. Жақсы, ала бер. Ал, болды, осылар да жетеді. Қазір мынаны да нетіп жіберейік. Не болды? Ал, болды. Қазір келетін шығар енді. Иә, әрине қазір келеді. Ал, достар, бірінші сериясы аяқталды. Екінші сериясы сосын шығатын болады. Всем, всем пока. И, достар, мен біреумен қылып түсіретін боламын. Кіммен қылып түсірейін? Комментарийға жазып кетіңіздер. Пока-пока.